Сәлем, достар! Здравствуйте, друзья! В эфире Балалар Ньюс. Бүгін сіздермен бірге Мухаммед. Және Асем. Ал енді құрметті көрермендер, басты жаңалықтармен таңыз болыңыздар. Ребята открыли для себя двери в страну чудес, где представили свои картины и рисунки. Балалар өз өнерімен Раон байқауында бөлісті. А также вы очутитесь в мире сказочных игрушек в нашей специальной рубрике «Экскурсия». Осы және басқа қызықты жаңалықтарды сіздер Балалар Ньюс бағдарламасында біле аласыз. Достар, біз қазір қандай жаңалық туралы айтатынымызды білесіңдер ме? Откуда не могут знать, Асема? Мы же ведь только начали наш выпуск. А, бірақ қаламызда көптеген зерек балалар бар емес пе? Вот в этом ты права. Как раз про талантливых ребят мы должны сейчас рассказать. Сен қай жаңалық туралы айтып отырсың? А вот сейчас ты и наши телезрители узнаете. Шахарымызда сәуір айында Рауан Күншуақ балалар конкурсы өтті. Балалар ән салып, би билеп, театрлық қойылымдарын көрсете алды. Жарысқа 3 жастан бастап 18 жасқа дейінгі оқушылар қатысты. Бұл конкурста көрермендер оқушылардың тек өнеріне тамсана қоймай, балалардың күлкілі де сүйкімді қимылдарын тамашалап отырды. Конкурсында билеу, өлең болды. Біз бүгін орыс би биледік. Мен олар ұзақты білетісі. Және біз үлкен жүлделі аламыз, бас жүлделі аламыз деп ойлаймыз. Конкурстың қатысушылары өз қобалжуларын қызықты түрде басты. Сахна сыртында біреу бейіне дайындалып, аспаптарын игеріп жатса, енді біреулері күліп ойнап жатты. Көз тартарлық конкурста тек ән салып би билеген жоқ, сонымен қатар эксклюзивті костюмдермен подиумда сәнділігін көрсетті. Бүгін біз Елорда көші деген немен жаңағы осы бимен модамен көрсетеміз. Модамызды жақсы көрсетеміз деп ойлаймын. Елорда көші атты қойылымда әр костюмның тәуелсіз Қазақстанды білдіретін мағынасы және өзіне сай коронасы болды. Бұл қойылымды қоюшы Керемай ансамблінің мүшелері бас жүлде алып қуанды. Бүгінгі 14-ші Рауан фестивалінде өз мәресіне жетті. Қазір марапаттау рәсімінде тұрмыз. Бұл балалыққа балалайтын Рауан фестивалі әрі көрермені позитивті эмоцияға толтырады. Айгерім Рахметова, Бекзат Елберген, арнайы балалар мектебі. Мухаммед, мен де бір жаңалық білемін. Қаламызда балалар бір бәйгеге қатысты. Сен не туралы айтып отырсың? Мен саған айтпаймын. Почему? Почему ты не расскажешь мне? Потому что сейчас об этом расскажет наш корреспондент. Мухаммед, как бы жақтарханада, бүгін дарабыз бәйгесін жүдегелермен кездесу өтіп жатыр. Осы кездесу туралы толығырақ білейік. Осы жылы Дарабоз бәйгесі 7-ші рет өтті. Дарабоз сыйлығының жүлдегерлерімен кездесуге көптеген мектеп оқушылары келді. Олар өздерінің осы шараға қатысқандарына қуанышты екендерін айтты. Мен бұл осы іс шараға қатысқаны өте қуаныштымын. Өйткені осындай әйгілі ақын жазушылар келіп, бізге өзін өлеңдерін арнап отырса, бұдан артық бізге ешқандай бақыт болмас деген ойдамын. Өте қуаныштымын осы шараның өтуіне, мен қатысқаныма өте қуаныштымын. Мен Алматы сәтінің мерей өлеңін айтамын. Шараның басты мақсаты жауһар шығармалармен сусындап өсер ұрпақ қалыптастыру. Қаламының бал тамған ақын жазушылармен жүздесу дейді ұйымдастырушы. Іс шарамыз мәдени әдеби сазды кешіміз, біздің балғын болашақ бүлдіршіндерге арналған, еліміздің өздеріңізге мәлім, еліміздің ертеңі ұлт болашағы бүгінгі балғын бүлдіршіндер. Сондықтан біздің кітапхана ұжымы бүгінгі жас өспірімдердің арасында әсіресе өзіміздің елімізде шығып жатқан көрнекті ақын жазушыларымыздың кітабымен танысып уақытылы насихаттау мақсатында осындай әдеби сазды кештерді жиі өткізіп тұрамыз. Әдеби сазды кездесуге келген қонақ та осы шараның өту себебін түсіндіріп өтті. Дарабоз сыйлығының жүлдегерлерін шақырып, балалармен таныстырып, мектептің балаларымен таныстырып, өте қажетті нәрсе. Өте құптарлық нәрсе, қолдарлық нәрсе. Себебі жас балалар осын кітап оқып үйренуі керек. Кітап оқыған балалардың қиялы дамиды. Мына кәдімгі олардың
әлемді, дүниені қабылдау қабілеті молаяды. Бұл кешті ұйымдастырған 4-ші кітапхананың тағы осы шара секілді кездесу кештерін көп өткізетінін және сол шараларға үнемі қатысатынын оқушылар айтты. Номер 4-ші кітапханаға көп жылдар болды қатысып келе жатқаныма, көптеген байқаулар өтті, жарыстар өтті, осыған үлес қосып қатысып отырым. Және де бәрі сәтті өтіп, жақсы өтіп жатыр. Мен өте қуаныштымын. Сәнім Исламғазы, Дария Телемисова, Балалар Ньюс. Асем, а ты заметила, что сейчас обычными книгами увлекаются не только взрослые, но и дети? Я раз айтасын. Электронных жүйедегі оқулықтардың дамуына қарамастан, балалар кітапханаға барып, тәлім алады. Я, біздің тілшілер жастардың білімге деген құштарлығын барлап, осыған куә болып қайтты. Қазіргі таңда еліміздің әр кітапханасында сан алуан кітаптарды кездестіруге болады. Ал осы басылымдарды мектеп оқушылары заман талабына сай электронды жүйе ретінде қолданады. Кітапқа қызығушылығы бар адамдар да ізденіспен келіп жатады. Алматы қаласында кітапханалар жеткілікті. Сонымен қатар әр мектептің ішінде де кітапханалар бар. Программа бойынша әдеби кітаптарды алып оқиды. Әсіресе оның ішінде бастауыш сынып оқушыларымыз барлық біздегі бар әдеби кітаптарды көп оқиды. Орта буынды оқиды. Жоғарғы буындар көбінесе энциклопедиялық олармен жұмыс істейді, және тест тапсырмаларын орындауға келеді. Бүгінгі таңда кітапқа деген қызығушылық азайып бара жатыр. Оқырмандар қажетті ақпаратты ғаламтордан алуға тырысады. Дегенмен кітаптан алатын әсер ерекше. Сондықтан балалар кітап оқу әлеміне еліктіру үшін кітапханаға саяхат жасайды. Толқын Шынарбекова, Марғұлан Болат, Әділжан Жақсылықов, Диас Талғатұлы, Балалар Ньюс. Асема, у нас в городе прошло интересное событие. Ого, қандай шара екен? Тыңдап тұрмын, айта бер. Ну, эта ярмарка не простая, а благотворительная. К тому же организовали ее наши школьники. Какие же молодцы. Давай подробнее расскажи мне и нашим телезрителям. Толығырақ? Жарайды, экранға назар аударыңыздар. Сәлеметсіздер ме? Алматы қаласы көкіл мектебінде жәрменке болып өтті. Жәрменкеге мектеп оқушылары, ұстаздар, ата-аналар және қала тұрғындары қатысты. Айтпақшы, жәрменкеден сатып алған. Жәрменкенің ең басты ерекшелігі сатылатын тауарлар қолдан жасалуға тиісті. Сатушылардың қолдан жасалған өнімдері тұтынушылардың қызығушылығын тудырып, көңіл толарлық сатылымға ие болды. Жәрменкенің мақсаты балалар өмірге бейімделсін деген мақсатта экономикалық жағынан ақшаны басқара білу. Мен ойымша жәрменке өте әсерлі болды, өйткені балалар сондай қатты көңілмен өздеріне қатты ұнады. Сонымен қатар жәрменкеде ұлттық ойындар, лотерея ойнатылды. Жеңімпаздар кішігірім сыйлықтармен марапатталды. Әркім әртүрлі жолмен ақша тапты, тіпті мынандай жолмен де. Жәрменке жақсы өтті, табыстарымыз жаман емес, адамдар да көп болды, өте қызықты болды бізге. Сатылымда қол өнер бұйымдары, қолдан жасалған тағамдар, сусындар болды. Табыс көзде жаман емес. 13,000 теңгеге жуық ақшаға ие болып жатты кейбір сатушылар. Енді осында жәрменке тағы да өтеді деп жоспарлануда. Рамазан Амантай, Махамбет Малшиев, Балалар Ньюс, Алматы телеарнасы. Асема, а ты веришь в чудеса? Жоқ, Мухаммед, мен сенбеймін. А зря. Тогда давай, считай до трех. Хорошо. Раз, два, три. Мухаммед, қайдасын? Сен қайда болдың? Я побывал в мире чудес. Теперь ты веришь в чудеса? Я, енді мен саған сенемін, мен де барайыншы. Хорошо. Следуйте за нами. Бүгін Қазақстанның орталық музейінде 2,5-14 жас аралығындағы оқушылардың
в стране чудес атты көрмеде суреттері қойылды. Бұл жерде 35 оқушының 150-ден астам шығармалары қойылды. Бұл көрмеге қойылған суреттерге қарасаңыз көз қуантады. Көптеген өнер туындыларында әлем ертегілерінен, мультфильмдерінен кейіпкерлер бейнеленген. Осы ғажайып туындыларды тамашалауға түрлі жастағы жасөспірімдер мен бүлдіршіндер келген екен. Келушілердің айтуынша суреттер сондай әсерлі салынғаны сонша көрмені бір аралап шыққан адам ғажайып ертегілер әлеміне бір шолу жасағандай болады. Маған бұл көрме өте ұнады. Мұнда көптеген суреттер әртүрлі, түрлі түсті және өте жақсы салынған. Осы көрмеге келіп өзімнің балалық шағым еске түсіп отыр. Ал осындай ғажайып әсерлері, ой-пікірлері туралы келушілер мынандай сүйкімді парақшаларға жазып кетті. Толқын Шынарбекова, Марғұлан Болат, Арнайы Балалар Ньюс үшін. Мұхаммед, енді мен саған бір таң қалдыратын оқиғаны айтып берейін. Жарайды, айта бер. Мен кеше жолда бір итті көрдім. Асема, сен... Нет, ты меня не понял. Эта собачка переходила дорогу на перекрестке. Ну ничего себе. Наверное, горел зеленый свет светофора. О да, может быть. Кстати говоря, давай покажем следующий сюжет как раз о светофоре. Балалар жолда жүру ережесін үйренеді. Сондай тек балалар емес, ересек адамдар да жолда болатын керекті жағдайлардан сақтанып, оны көре алады. Бүгінгі қойылым мемлекеттік қуыршақтар театрында өтіп жатыр. Олай болса, сізбен біз бұл қойылымның барысын зірге көрейік. Қазақстанда мемлекеттік қуыршақтар театры ең ежелгі болып табылады. Әр жыл сайын театр коллективі 4-6 спектакль көрсетеді. Қазіргі уақытта репертуарында 22 қойылым бар. Соның бірі шаһарымызда балаларға мемлекеттік және орыс тілінде қойылған «Бағдаршам» спектаклі. Қойылым жол жүру ережесін балаларға үйрету мақсатында қойылды. Көріністе бағынбайтын бұзау, күшік, көкұлақтың әдеттеріне қарап, заңды бұлжытпай орындайтын ақ мысық пен қорасың рөлдері сомдалды. Бағдаршам қойылымында мен көк лақтың рөлін сомдаймын. Бұл көк лақ көбінше қырсықтау мінезі. Жол жүру ережелеріне бағынбайтын персонаж болып есептелінеді. Біз қазір осы спектакль арқылы балаларды жол жүру ережесіне үйретеміз. Балалардың өмір қауіпсіздігіне өте қажет. Сондықтан осы спектакльдің балаларға көп пайдасы тиеді деп ойлаймыз. Бұл шарада Алматы қаласының балалары жол жүру ережелерін жетік меңгергені байқалады және сол үшін алаңдылық тудырмайды. Қойылымда балалар сұрақтарға жарыса жауап беріп, бұл саладағы білімін тиімді пайдаланды. Балдәурен балаларға арналған көңілді, мейірімді, қызықты қойылым еш адамды қызықтырмай қоймайды. Айгерім Рахымбекова, Арайлым Шөберебаева, Сана Жұмабаева, Арнайы Балалар Ньюс үшін. Весна – это время года, когда все, что вокруг нас, обновляется и обретает новую жизнь. Иә, қала тұрғындары ағаш егеді. Және де жұлдыздар да бұл құбылыстан шет қалмады. Дұрыс айтасың. Об этом наш следующий репортаж. Бүгін Алматы қаласында президент паркінде ағаш отырғызу шарасы өтті. Оған біздің эстраданың жұлдыздары да атсалысты. Ол жайында сіздерге толығырақ мен Байғанат Василь баяндаймын. Кеше шаһарымызда жалпы қалалық сенбілік болып өтті. Бұл сенбілікте қала тұрғындары өз үлестерін қосуға тырысты. Осыған байланысты Тұңғыш президент саябағында сүйікті қала атты ағаш отырғызу шарасы өтті. Бұл шараның ерекшелігі тек қана қаланың тұрғындары ғана емес, Қазақстан эстрада әртістері де белсене қатысты. Сахналық өмірден қаншалық бос емес болса да, өзінің сүйікті қаласын көркеюіне үлес қосты. Өз қолдауларын көрсету үшін көптеген әртістер қол ұшын берді. Күрекісті маған біраз болды, бір-екі ай дегендей, бірақ қарамастан маған ұнады. Өйткені ең біріншіден сол кішкене таза ауа жұтып күнге шықты. Екіншіден енді кішкентай үлес болса да сол үлгі ретінде әр әртіс болу керек екен мен үшін ең маңызды нәрсе. Сондықтан маған ұнады, енді көрерміз, енді мен ағашым не болатын сынбай енді дұрыстап өседі. Әртістерді қаланың әкімдігі шақырған екен. Олар осы шақырудан бас тартпай қуана-қуана қатысты. Әртістер өз қолымен отырғызған ағашқа жұлдыздардың есімі берілді. Ал кейбір әншілер де осы ағаштарды отырғызу туралы түс көріпті.
таңертең тұрында түс көрдім. Түсінде ағаш егіп жатыр екен. Қай жерде ағаш егіп жатыр деп акиба қызғанасам, осы жерде ағаш егіп жатыр. Иә, әрине шақырды. Шақырды, осы бүгін ағаш егіледі және ағаштың атына сіздің атыңыз беріледі дегеннен кейін әрине үлкен қуанышпен келдім. Цирк король десе де болатын Мұтырғановтар отбасынан да Алматы табиғатын ойлайтын, жақсы көретін цирк әртісі де көмекке келді. Ағаш отырғызуға жұлдыздар ғана емес, олардың кішкентай көмекшілері де келген екен. Я сегодня вообще одно дерево мое.